Байлық не керек, адал жимасаң, бейлік не керек, әділ болмасаң. Жыл бұрын ұлықтау рәсімде айтқан Қасым Жомарт Тоқаевтың осы сөзін әлі ұмытқан жоқпыз. Әділетте Қазақстан құру бастамасын көтерді, 7 жылдық жоспарын нақтылады. Содан бері 1 жыл өтті. Нені өзгерт алдық? Ассаламу алейкум, эфирде президент пәрмені сіздермен бірге мен Жұрағат Баман. Сайлауда 80%-дан астам дауыс жинаған Қасым Жомарт Тоқаевтың айқын жеңісі халықтың қолдауының жоғары дәрежесін көрсетті. Президент 7 жылдық мерзімге сайланды, елдің аманатын арқалады. Түсіне білгенге халқының қолдауына ие болып, ел тізгінін ұстау ең биік мәртебе. Қазақта аманат деген асыл ұғым бар. Халқымның сенімі маған аманат. Осы аманатқа адал болу мен үшін қасиетті парыз. Ел үмітін ақтап, Қазақстанды өркендеген, бақуатты мемлекетке айналдыру үшін қолымнан келгенің бәрін жасаймын. Байлық пен мансап қолға ұстаған мұз ерітте кетеді, ал елге жасаған қызмет артта қалған із. Ол ұрпақтан ұрпаққа жетеді. Президент нақыл сөзді осылай түрлендірудің астарында терең ұғым жатыр. Қолынан іс келетін және елге беріле қызмет жасайтын азаматтарға ғана ортамызда орын бар деуі бекер емес. Көк туды сүйіп, дана халқымның алдында бас идім. Азаттық жолында құрбан болған бабалар рухына тағзым еттім. Елімнің арман мұратына өмір бақи адал болуға серт бердім. Ешқашан адалдықтан аттамауға және ел мүддесіне қиянат жасамауға ант еттім. Ата заңға қолымды қойып, оның әр сөзін мүлтіксіз орындаймын. Халқымның алдындағы осы антым алдағы қызметімде мен үшін айнымас темір қазық болады. Адалдық мемлекет басшысының өмірлік қағидаты. Оны өзі үнемі айтып келеді. Өзгелерден де әділ болуын талап етіп келеді. Ел мүддесі бәрінен биік. Мен барлық мемлекеттік қызметшіден өз жұмысын адал атқаруды талап етемін. Бір сөзбен айтсам, кәсібилік, адалдық және қарапайымдылық біздің басты қағидаттарымыз болуға тиіс. Қоғамда жаңа құндылықтар орнықтырып, жақсы қасиеттерге ие бола алмасақ, реформаның бәрі бекер. Саяси жаңғыру, демократиялық даму, конституциялық реформа. Соңғы жылдары бұл сөздер жиі айтылды. Құр ұран, бос әңгіме күйінде қалады дегендер кездесті, бірақ тұрмыстың әрбір тетіктеріне дейін заң қабылданып келеді. Конституциялық сот құрылды. Бұл әділдік іздеген азаматтардың соңғы аялдамасы. Жыл басынан конституциялық сот өзінің жұмысына кірісті. Конституциялық сот конституциялық кеңестің мұрагері болып табылады. Оның бүкіл өкілеттіктерін қабылдады. Басты айырмашылығы конституциялық сотқа азаматтар тікелей жүгіну құқығын алды. Жыл соңына дейін елден заңсыз шығарылған 180 миллиард теңге мемлекетке қайтарылады. Өңіміз түгілі түсімізде көрмейтін ақша. Тәбеті мықтылар тай қазан қаржысын ұстап емес қаптап алған. Бұл жұмыстар енді жалғаса береді. Бастысы шетелге заңсыз шығарылған активтерді қайтару туралы заң күшіне енді. Ат айтып тұрғандай шекара асып кеткен заңсыз қаржының барлығы елге оралады. Заңда ашықтыққа баса мән берілген, осы ашықтықты қамтамасыз ету мақсатында қамқоршылар кеңесі құрылатыны жазылған. Ол қамқоршылар кеңесінің құрамында қоғам өкілдері, депутаттар және сарапшылар болады. Тағы бір екінші мәселе ол осы басқарушы компанияның жұмысына жыл сайын аудитте тексеру жүргізіліп отыратын болады. Халық көрініп отырады, ақпараттар жарияланып отыратын болады. Қанша қаражат келді, қанша саудаланды. Содан кейін жаңа аудиттік тексерудің нәтижелері де жарияланатын болады.
Кылмыстық схемаға қатысы бар деген бай қуаттылар мен туған туыстары және олармен байланысы бар деген адамдардың тізімі жасалып, бизнестің қашан және қалай келгенін сұрайды. Декларация толтырып, 3 айдың ішінде барлық дүние мүлкіне есеп береді. Егер дәлелденбеген жағдайда мүлкі тәркіленіп, қаржы активтерді басқаратын компанияға түседі. Сарапшылар өте тиімді бастама дейді, бірақ ұзақ уақытқа жетеді. Kaytalap aktivlerin jumsi oñay emes koy. Onun barlığının arasında her bir aktif boyunca belgili bir jumıs tobu kerek. Eğer jumsi alsak, bu bizim ulttık korga da, bizim rezervlerge de ülken kömek bolar edi. Ol negizi bizim özim memleketin halkın açıqısı. Soltan kaytu kerek. Қайтарылған қаржы қайда жұмсалады? Көптің көкейінде жүрген сауал осы. Өткен жылдың 90-нан бері жемқорлардан тәркіленген қаржыға 76 мың оқушыға шақталған 62 білім ордасы салынды. Мәжіліс депутаттары бұл қаржының тек әлеуметтік бағытта жұмсалғанына қарсы. Шетелге шығарылған заңсыз иемделген активтерден түскен қаржыны осы энергетикалық орталықтарды салуға немесе әбден тозығы жеткен нысандарды жөндеуге жұмсауымыз қажет деп есептеймін. Себебі заңда көрсетілген тек қана әлеуметтік мәселеге жұмсалмау керек, экономикалық жобаларға да жұмсауға болады. Сыбайластықты төп тамырмен жою әсте мүмкін емес. Оны әлем елдері әлдеқашан мойындаған. Қолда барда қоншынан басу қалмас, сонда да аш көздікке барады. Ала берсем, жей берсемнен басқаны ойламайды. Қойды қоғадай қыратын қасқырдың өзі қарны тойса қанағат қылады емес пе? Мәселен, Атырау облысында 2021 жылдан бері 152 сыбайлас жемқорлық қылмысы тіркелген. Бұл өте маңызды мәселе. Біз осы әр бір өңірде осы коррупцияға қарсы іс-қимылдың профилактика мәселелеріне көңіл аударуымыз қажет. Енді бұл жерде міне бүкіл жаңағы құқық қорғау органдары сіздерге міндетті түрде көмектесетін болады. Енді осы жұмысты ары қарай алып кетудің және осы жұмысты жүйелі ары қарай атқарудың осы жақта белгілі бір моделін жасау керек. Еңбек адамы ел тірегі. Бұл жаттанды сөздерсіз, бірақ еңбеккор жан ғана қоғамда ең сыйлы адамға айналады. Кәсібін дөңгелету бақуатты болудың қарапайым формуласы. Бірақ шаруаны дөңгелетуге кедергі көп болып тұр. В работе контролирующих органов и судов не применяется принцип приоритета сущности. Мәселен, бақылаушы органдар мен соттар заң бұзушылықтың нормальды белгілерін анықтаған кезде, оның мән-жайын тексеру қағидатын басшылыққа алмайды. Кәсіпорын қызметіндегі кез келген тіпті болмашы қателіктің өзі көбіне қылмыс сияқты қаралады. Нәтижесінде еліміздің экономикасы ұдайы қылмыстық құқықтық қысымға ұшырайды. Осы жиынға қатысып отырған құқық қорғау органдарының басшылары бұл мәселеге айрықша назар аударғаны жөн. Бизнестен күшті құрылымдардың әрекеттеріне қатысты арыз шағымдар толассыз түсіп жатыр. Кедергілердің көптігінен кәсіпорындардың ғұмыры ұзаққа созылмайды. Еліміздегі компаниялардың төрттен бірі ғана ашылғаннан кейін екінші жыл нарықта қалады. Ал өзге елдерде бұл көрсеткіш 70-80%-ға тең. Бұл елімізде бизнес ахуалдың әлі де жетілмегенін көрсетеді. Мы по сути продолжаем субсидировать импорт. Шын мәнінде біз импортты субсидиялау ісін жалғастырып жатырмыз. Ештеңе болмағаннан гөрі осындай өндірістің болғаны дұрыс. Алайда үкімет өндірістің жергілікті қамту үлесін арттыру мәселесімен мұқият және жан-жақты айналысуы тиіс. Кейбір компаниялар жергілікті қамту үлесіне еңбекақы төлеу орнын, коммуналдық қызметтерге және жарнамаға жұмсалған шығындарды қосатын жағдайға жетті. Мұндай көзбояушылықтың бізге қажеті жоқ. Бұл жерде Атамекен палатасының рөлі анағұрлым белсенді әрі пайдалы болуға тиіс. Ауыл ел бесігі. Мемлекет басшысы ауылды дамытуға үнемі басымдық береді. Арнайы жарлыққа да қол қойды. Осы құжат арқылы үкіметке ауылды дамытудың 5 жылға арналған нақты жоспарын әзірлеу тапсырды. Себебі халықтың 40% сонда тұрады. Аманат партиясы бұл бағытта ауқымды істер атқарып келеді. Ауыл аманаты бағдарламасы аясында өзінің кәсібін дөңгелетіп, ары қарай жұмыс жалғастырам деген бізге сұранып келіп жатқан азамат пен азаматшылар өте көп. Оның бірі мынау пластик терезелерін ашам деп жатыр. Мынау кондитерлік тәтті тағамдар шығаратын кішкене шағын пекарня ашамыз дейді, цех ашамыз дейді. Сондай ұсынып жатқандар көп.
Мемлекет башысы сайлауда жеңіске жеткеннен кейін той-тойлаған жоқ. Дереу іске кірісті. Халықаралық байланыстарды арттырды. Оған экономикамыз нығайып, алыс-берістің артқаны дәлел. Осымен тәмам. Сіздермен болған Жұрағат Баман.